Бүгін Қош қаласында өте қызықты шара өтіп жатыр. Бұл жерде рестарт деген жобаның аясында волейболдан жарыс өтуде. Бұндай жарыстар өте маңызды, өйткені біздің ата заңымызда көрсетілгендей, мемлекеттің ең бірінші байлығы ол халық және оның денсаулығы. Сондықтан да жаңағы спорт арқылы азаматтарды салауатты өмір салтына шақыру, қоғамдағы заң және тәртіп қағидасын орындау сияқты маңызды идеологиялық бағыттарды дұрыс жүзеге асыруға шақырады. Жалпы бұндай шараларды көп өткізу керек деп ойлаймын. Бүгінгі ойын өте қызықты және белсенді өтеді деген сенімдемін. Саламатсыз ба, менің атым Аслан, Батыр Про комьюнитидің мүшесімін. Біз бүгін біздің комьюнитимен осы ойынға келіп тұрып. Осы рестарт сияқты жобалар көп болу керек деп ойлаймын. Жалпы рестарт жобасы ол мықты жоба, неге десеңіз, пробацияда жүрген адамдарға өмір біткен жоқ, әлі өмір бар, шыққаннан кейін өмір бар. Жалпы адаптация жасау үшін бір комьюнити бар, бір жоба бар екен көрсету үшін жиналып отыр. Сол жобамен бізде ойнап отырық. Осындай жобалар көп бола берсін деп ойлаймын.